No thanks, no thanks. Okay. Шыққанның өзінде де мен деген осылай кетіп бара жатырмын да. What? Сіздер де егер келгілеріңіз келсе, дәл осылай мен сияқты келсеңіздер болады автобуспен немесе турмен де келсеңіздер болады. Барлығы өзіңізге байланысты. Мен ең соңында Шарм Шейхқа жетіп алайын, содан соң қанша ақша кеткенін және турмен сіз қанша ақша жоясыз және былай өзіңіз мен сияқты автобуспен келетін болсаңыз, қанша ақша жоясыз, соның барлығын видеоның соңында сіздерге міндетті түрде айтатын боламын. Видеоның соңына дейін қараңыздар. Бір тегін лайфхак айтайын менен. Пирамидадан шыққан бойда дәл осы жерде осындай бочкалар тұр. Осыдан осылай кнопкасын бассаңыз болды, мұздай салқын су ағып жатыр. Ішуге келеді, міне, осылай адамдар ішуге алады. Тегін лайфхак, жуынып та алуға болады. Өте сап салқын ең бастысы.